Қазір жаз уақыты, балалардың барлығы үйде отырмай, далада ойнағысы келетін мезгілі. Сол себепті ата-аналардың балаларына мұқият болып, бақылауды күшейткендер дұрыс. Әйтпесе арты қайғыға ұласуы мүмкін. Осындай келеңсіз жағдай Семей қаласының Бобровка ауданында болды. Бір отбасының екі бірдей баласы ескі тоңазытқышқа қамалып тұншығып қалған. 6 және 7 жастағы ұлдар үйдің маңында ойнап жүрген. Бір сағаттан аса уақыт көз жазып қалғаннан соң анасы дереу іздестіре бастаған. Балаларды әкесі бір жарым сағаттан соң үйдің жанында тұрған ескі зил маркалы тоңазытқыштың ішінен тұншығып жатқан жерінен тауып алған. Жедел жәрдем шақырғанмен балаларға ешқандай көмек жасай алмаған. Анасы жүгіріп іздеп, жақын жердегі барлық көшелерді қарап шықты, таппады. Ертіске қарай баратын қорған ашық тұрған, ол жақты да қарады. Басқа жақты іздеп жүргенде, олар тоңазытқышта қамалып жатқан екен. Тауып алғанда бәрі кеш болды.